бісмілләр рахман рахим. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бүгін біз жаңағы жын мен жан тақырыбын жалғастырғымыз келіп отыр. Негізі жын әлемі туралы тақырыбымыз бастасады. Армысыздар, ағайындар, мына өткенде біз жын туралы жалпы мына қазақ халқы емес, жалпы әлемдегі осы жындық топтар туралы бірталай мағлұматтар бердік. Бұл енді негізгі мына ата жол жазбаларында бүге шігесіне дейін болмаса да жалпы шолу жасалып жатыр. Енді терең оны зерттеу, оның өлшемдерін неғылып ол үлкен енді болашақтың ісі ғой. Жалпы енді бүкіл жындарына 72 топ дегенмен де ішінде енді оны өзінің 40-42 топ болады, сосын әрі қарай өзіп жүйеленіп кете береді да негізінен 7 топқа жіктеледі. Оны Інжілде былай ескерткен: үйден, дейді Қиса пайғамбар, жын шығады деген. Жын шығады да біраз уақыт кезіп жүреді. Үйден деп кімді айтады? Адам жынның үйі ғой. Сонан біраз уақыт кезіп жүреді де, бір уақыттарда үйіне қайта оралады деген кезіп. Кешіресіз, адам жынның үйі дедіңіз. Иә. Yeah. Оны деген қайда айтылған? Кейбіреу түсінбей қалуы мүмкін да. Енді ол Құранда да ашық берілген ғой. Құранда жындар мен шайтандарға не қылған? Ей, жынмен шайтандар деп ескерткен. Енді астарлы түрде да, сендер адамдар арқылы көбейіңдер деген. Енді осының барлық десе ұғымдары енді біздер де кішкентай бір енді осы діннен, жалпы адамның рухани өмірінен бір жаңағы деректерді, ақпарат іздейтін болсақ, біз бір дереу неге жүгінеміз? Құранға жүгінеміз, сосын арабтардан іздейміз да, арабтардың сөз қорынан іздейміз. Бірақ арабтардың сөз қорында оның жоқ екені Құранда ашық еткен. Сендерге жан туралы аз мәлімет берілді. Ол берілген елдер олардың соңына түсті, адасты деген. Көріңіз, исламға дейін мысалы жан туралы болған жан деген не енді? Жанға жын екеуі қарсы ғой енді. Жан мен жын екеуінің оны ажыратуға болмайды. Екеуі үнемі бір-бірімен қарсылықта өмір сүреді. Адамда сондықтан айтқан адамдарды не жындар мен дейді, адам баласын дейді. Өзіме құлшылығын жараттым деген. Енді бір сөзіңізді айтыңыз, туылғаннан адамда 8 жын болады. Иә, 8 жын болады, 8 қуатты. Енді ол жын сүресі тұр ғой, бүкіл Құран адамның бір бойынан табылады. Әр адамның бойында Құранның 114 сүресі, 6236 аяты, әр адам осының белгіленген. Адамның өзінде осы біздің нейрондық түрде денемізде осы кітаптар белгіленген. Сондықтан енді оның Құранды енді жын сүресін дегенде ашық үлкен дәрежелі періштелік ұғымда Мұхаммед пайғамбардан да сандық жоғары тұр ғой. Сандық белгісі 78 санмен Құранды берген. Енді 78 санмен берілгеннен кейін 72 деген сан біздің барлық өмірімізде күнделік қолданып жүрміз ғой. Біз сан арқылы өмір сүреміз ғой. Ол өлшем ғой енді. Жалпы енді 78 біз сандық ғылымдан 78 санды қалай алып тастаймыз? 78 сан бар кезде жын бар. Енді бұның бәрін санмен есептесек, Құранда тұрған нәрсенің барлық мына сандары осы біздің өмірімізде ішкен жеген тамағымызда өмірімізде барлық қатынаста бар қуаттар ғой, құраттар жүйесі. Жындық жүйе бар. Енді жындық жүйе адамда 8 мысалы, баста 4 жын бар. Ойлау жынмен байланысты, көру, есту және сөйлеу. Бір бастың өзіне 4, бұл жанның негізін құрайды. Яғни осыдан барып жан толық қуаттанады. Енді онан кейін тағы да бізде 6 сезіміміз бар. 5 сезіміміз бар. 5 сезім сол 6-шы Алланың нұрыменен мен арқылған кезде 6 орында дейді, соны өтебей деп айтқанбыз. 5 қуат деген ақындар сияқты 6-шы орында айтысып кезек-кезек алмасып отырады деген. Оны Құранда айтқан: үш кісі сыбырласса, төртінші менмін деген. Яғни сөйлеу қабілеті Алладан. Үш кісі ойлау, көру, есту қасиеттер бір бірімен, кісілер ғой енді сыбырласқан кезде, бір бірімен араласқан кезде сонан барып төртінші мен деген сөз, мына біздің сөйлеу қабілетіміз ол Алладан. Алла қайда десе, Алла біздің сөзімізде тұр. Бізді сөйлетіп, бізді жүргізіп көргіп тұрған себебі неге? Адамнан басқа сөйлейтін мақұлық жоқ қой. Мен бір бала кезімдегі оқиға есімде қалды да, соны айта кеткім келіп тұр, өйткені жаңағыға лайық. Енді әке шешем Алла, Алла, Алла қаласа Алла деп сөйлейді ғой. Yeah. Сосын мен айтамын, Алла деген кім ол? Соншама сіз Алла, Алла дейсің, кім ол? Мен баламын ғой. Алла деген сені жаратқан, Алла сені сөйлеткен, Алла сен арқылы сен көресің деп айтты да, ұғым қылып әкем.
Соны мен деген кішкентай баламын, бір 8-9 жасармын ба, жүгіріп келіп ойлаймын да, Алла мені қазір көріп тұр. Алла мені мамындай ой болды. Мына ойды да маған Алла берді, мына ойды да берді деп басым ауырып жүрге жатып қалғам. Сонда бір оқиға болды да, мен есіме түсіп отыр. Міне, көр, осының бәрі неге? Біз қазақ халқының біздің тәрбиемізде, біз ана бала кезде бала қандай да болсын жынды, шайтанды. Оны пайғамбарымыз қалай айтқан? Әйелдер мен балалар мастыққа тән деген. Мастық деген көрдің ба? Сол адам арақ ішсе не болады? Мас болады ғой. Мас болады. Ол есін жоғалтады. Енді ессіз адамның бәрі ол жынды, шайтанды айналып келгенде. Яғни шайтаннан болған жынға айналады да. Біз соған біз енді тәрбие беруіміз керек, жан беруіміз керек. Жанды адам мінекей, адам естілігі жаны көбейген сайын, жан қуаттанған сайын адамда естілік пайда болады. Көрдің ба? Естілік сол енді бала кезінде перси деп атаймыз ғой. Парасы соны Абай атамыз айтқан. Бала кезде анау не, мынау деп көп сұрайды, көп білгісі келеді. Бұл жанның әрекеті деген. Сосын кейін осы біліп алғаннан кейін адам жанды ұмытады деген. Өзі адамды дейді, нәпс басқара бастайды. Енді біздің сосы осы нәпсіміздің бәрі көру, есту, ойлау қабілетіміз, біздің ішіп жеміз, біздің мына ғашықтығымыз, еркек пен әйел бір-біріне құштарлығы, осылардың бәрі жын мен шайтанның нәпсінің әрекеті ғой. Нәпсі жын мен шайтаннан пайда болады. Енді осыны қарапайым десе қазақта айтады, енді жын кеп отыр дейді да. Жынға қайдан келіп отыр? Жыным көтеріліп отыр. Мен жыныма тие берме дейді да. Жыныма тисең сені мен бұтшын шығарамын, я басқа сондай сөздер. Ал ол неген? Ол ашу дейді. Ашу дегенді қазақ әр сөзінде бар да, мына шайтан дегеннің өзін қарасаң, теріс қарай оқсаң, натрий йод сутегі болып шыға келеді мінекей. Біздің қанымыздағы натрий йод сутегі, ол шайтан, ол әйелдердің қанында көп болады. Әйел мен еркектің қаны ерекшелігі бар. Еркектің қанында жындық қуат көп болады. Ол бізде көміртегімен байланысты. Сонда ашу дегеннің өзі, аш дейді сутегі, у деген көміртегі. Көміртегі мен сутегінің қосынысынан алапат қуат пайда болады да. Мына ашуым келіп отыр дейді. Екеуі қосылып кеткен кезде бізде бір кәдімгі от болып жанамыз да, кәдімгі осы ашуланып шыға келеміз. Ол от қой. Ашу деп соны айтамыз. Көтеріп кетеміз. Сондықтан енді не, Құранда соны қалай айтқан? Біз оны қалай басуға болады енді? Осылардың бәрін ақыл енді. Бұл жерде адамзатқа берген ақыл арқылы. Біз жынымыз, иман дегенді біз енді басқа жаққа қазір діншілердің айтқанымен түсінеміз де, иман деген өзі білім, жанға берілетін құпия. Біз енді бір жағдайда көп жағдайды мына Аллаға иман келтірдім дейді. Періштелеріне иман келтірдім дейді. Иман келтірдім дейді. Неге? Ол қуат келтірдім деген Аллаға қуат қостым. Көрдің ба? Аллаға қуат қостым. Періштелеріне қуат қостым соны. Аллаға қалай біз қауат қысамыз? Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі деген. Яғни біз Мұхаммед пайғамбарымызға қуат қосуымыз керек. Қуат қосу деген ол қалай еледі? Ол қуат қосу деген Құранда тұр. Сендер пайғамбарға қуат қосасыңдар деген. Енді айналып келгенде босының бәрі неден пайда болады? Бұның бәрі біз мына сөз ғылымын меңгеруге келіп тіреледі да. Біз барлық сөзді арабтардан іздейміз. Арабтарда ол мынандай біздердікіндей сөз байлығы жоқ. Бірақ Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, мен бір сөзге ұғымға деген көптеген сөздер ендіру үшін келдім деген. Яғни Құранның бір сөзінде бүкіл әлемнің сөздік қорлары жасылған. Яғни біз өзіміз аударып соны тарқатып алуымыз керек. Құранда араб тілінде жазылып тұр, ол қайда тұр? Үнде тұр. Үнде не? Құранда 7 үн бар. Енді сонда жан мен жынның ерекшелігін осы жерден білу керек. Біздің үніміз жанмен байланысты, ал дауысымыз бүкіл мынау дәрсеміз ол жынмен байланысты. Міне біздің дауысымыз сондықтан мына әйелдерге Құран дауыстап оқуға болмайды дейді. Оларда мына нәзік шайтанның үні бар да, яғни жанның үні бар. Жанның үні. Сондықтан әйелдер Құран дауыстап оқылмайды. Жандық үн әйелдерді басып өткен әйелдердің үні өте нәзік. Ал жындық мына қара қуат ол біз еркектерде. Міне осылай өзі қуаттар жүйеленіп бөлініп айналып келгенде осылардың барлық бүкіл қуаттар бір тәңір, бір қуатқа айналып. Ей жындар мен адамдар деген, адамдар баласы деген. Сендер көтеріп осындар көктің шегінен өте алмайсыңдар. Бірақ қуатпен өтесіңдер деген. Яғни бір қуатқа айналып, біз жынымыз, жанымыз, бүкіл жинаған қуатымыз 47 санды бір қуатқа айналуымыз керек та, жарықтардың жиынтығымен біз сол Алланың алдына өтеміз, яғни Алланың қарамағына қарай өтеміз. Енді әрі қарай енді
қазір осы білімді, қазақта бар білімді біз жоғалту үшін осындай масхаб деген, біріміз масхабшы болып алдық, біріміз тарихатшы болып алдық, біріміз тіпті мына ата жолдың өзінде де осы қазір осы білімді, қазақтың білімін жоғалту үшін қызмет жасап жатыр да. Қазір мына аққу сұңқарлардың өзі қазір көбісі мына жынды. Жынды деген не? Енді шайтаннан қазақта осылардың бәрін ұғым бар енді. Сөзге қайтып барады да. Мысалы қазақтар ой, перінің асыраған баласы дейтін жас кезімде. Естідің бе сондай сөздерді? Перінің асыраған баласы дейді. Я болса біреу жек көретін болса албасты деп атайды да. Сосын бию деген ұғым бар. Мінекей жынның таза жоғарғы дәрежесі адамдық сипатта адамдық бейнеде берілген трансформация дейді ғой. Ол дүйуге айналады. Қара күш, алапат не болса, мына дүйу сияқты дейді де енді. Сосын мынау екінші әйелдердің мынау меңгеру уақыты өмірдің атына толық мына дінді жаны жетілмей қалған кезде ол перге айналып кетеді. Пері дейді. Яғни пері іште деп айтамыз ғой. Періштенің жартысы пері. Перлік дәреже. Сосын енді я ол дию де емес, я перде емес. Екі ортадағы енді бұл оны полтергейст дейді, әртүрлі не атайды ғой. Осылардың бәрі албасты деп атайды да мынау. Шаштары жалбырап, қазір мына біздің қыздарымыз шаштарын жайып, үстерін сасығы міне ол албастылық белгі де осылардың бәрі. Ал енді қазақша. Ал енді бұрынғы біздің білімсіз, я болмаса бір белгілі бір білімдерді не алады да, толық мына ілімді меңгермеген, толық Құдайға мойынсұнбағандар олар перге айналып кетеді да. Толық, яғни сират көпірінен өте алмаған ол перілер болып өмір сүреді. Осы дүниеде. Иә, осы дүниеде ол бізбен қатар өмір сүреді. Енді ол қаяқта? Біздің өзіміздің ішімізде. Бұны енді перілердің әлемі бар, олар адамдар арқылы өтеді. Мысалы, көп жағдайда перілер не істейді? Оны мынандай зерттеген, оны мына неде оңтүстік Африкада Кейптің қаласында ғалымдар осы 2004 жылы зерттепті. 2002 жылдары зерттеп ғылымдық үлкен институт ашыпты. Сосын мынандай бір компьютерлер ойлап тауып, соны адамның мына бой өрісін түсіріпті. Сөйтіп енді сөйтсе 6 қара мынау не сияқты, шаян сияқты тармақтар, ана не дейді, осьминог дейді ғой бұлар. Сол сияқты дейді, адамның дейді, егер де бой өрісі таза болмаған кезде табаннан кіреді екен біреу, балтырдан енеді екен, сосын мына жыныстық мүшелерінен енеді екен, сосын кіндіктен енеді екен, сөйтіп сосын төбеден енеді екен, сосын енді алтыншысын көрсетті, алтыншы адамның мына аузынан былай шығады да, сосын біреуіне неге келесінің бетіне апарып көрсетіп қойыпты, соны мафлок деп атаған екен. Яғни бұлар полтергейстер, адамдарды осындай түнек күштері сөйтіп солар арқылы басқарады деген. Бірақ енді бұны жерде қате олар айтты, бізде енді құпия нелер көп, біздің бұның бәрін аша бермейміз. Осылар енді болмайды енді деп, өйткені олар өздерінің тапқан жаңалықтар ғой. Қазақ халқы осымен өмір сүріп отырмыз, баяғы бұны өмір сүрген, бұны емдеудің, бұны бізде басқаша несі бар. Бір алтау емес, ол жетеу, көрдіңіз ба? Енді бұл жерде жаңа олар мафлук деп атаса, бізде енді оны пер деп атауға болады да. Пері, жын пері дейді да, жын пері, яғни ол домалақ шар тәрізді болады да, кез келген біздің өрісіміз арқылы енеді. Жаңағыдай ашық тұрған мысалы қыздарымыз ашық десіп жүр ғой, сондай адамның әуел бой өрісіне жабысады, сөйте сөйте мысалы жауырынан да басқасында адамға енеді. Енді осы жаңағы ғалымдар зерттей келіп бизнесмендерді алыпты, ел басқарушыларды алыпты, ғалымдарды алыпты, соны түрмедегіді алыпты, қарапайым халықты алып сөйтіп қарап отырса, енді ең көп бір ең үлкені дейді маған төбеден енді екен да. Мына көрдің ба, мына жалаң бас жүру дегеннің өзі сонда төбеден енді екен, ол ана телпік болып жабылып тұрады екен. Мұны кезінде мен де жазған. Сөйтіп ана сегіз жынды басқарады. Мәселе адам сегіз жынын басқару. Сол сегіз жынымыз арқылы біз жанды басқара алмайды олар. Біздің сегіз жынымыз арқылы басқарады. Сонда біз егерде жынымызды бастан кірген мафлок дедіңіз ба? Иә, мафлок деп атайды. Сегіз жынды, сегіз жынды. Иә, жынды атта сонда біздің қылық әрекеттеріміз арқылы біз әсерленеміз, ә? Белгілі бір шындық қылықтар жақсы көреміз, қандай не келеді сол соны дейді. Көбінесе мына ел басшылары менен бизнесмендерде ол көп болады екен дейді. Неге? Түрмедегілерге қараған аз. Енді оны неге дейді, олар түсіндіре алмады неге екенін. Олар осыны деген өздері таң қалыпты. Түрмедегілерде тіпті енді қылмыскерлер ғой, енді түрмедегілерде аз болады, ал ел басқарушымен бұны енді оны қазақта пер деп атаған. Ол қалай енді пері? Бұл ақпараттық портал ғой, өзінің белгілі бір ақпаратқа байланған белгілі бір жүйеге, белгілі бір білімге. Сосын олар не істейді? Бірінші
мына философтар, мына ел басқарушы соларға кіреді. Кіреді жаңында ол, қарай мына осы бой өрсі қорғаны жоқ, арсауыт жоқ, жалаңбас жүреді, қалай болсын деп. Сол кіреді. Кіргеннен кейін оның ақпарат мына мойынды, бірінші мойынды байлайды. Көрдің бе? Мойынды байлайды да, ана бас пен мименен жүрекпен екі ортада тұрып алады. Мойында тұрады, көрдің бе? Сөйтеді де ақпарат ұрлайды. Ақпарат ұрлайды да, енді оны екіншісін шақырады. Екінші әйеліне кіреді. Мысалы, еркекке кірді ме? Екінші әйеліне кіреді. Болды, әйел мен еркек бір-бірімен кәдімгі ит пен мысық сияқты болса, жақындап кетсе олар ұрса береді де, қашықтап кетсе бір не қылады? Ажыраса алмайды ешқасында. Бір-біріне бір байланып тұрады да. Сөйтіп ол ақпараттан іштегі ақпаратты оқылады да, сырттан ақпарат алады тағы да. Сырттан ақпарат алып, мына әлемдік жандағы жеті жындық жүйеге жалған жібереді да. Қазір мысалы осындай ол 100 мың қазақты кіріп азғырғаннан көзге бізге бір Нұрсұлтанның өзі жетеді да, ол перілерге. Жындарға кіріп алды. Мысалы елбасымызды басынан сондай телпек бар, сол басқарып тұр әлемдік жүйеден. Сондықтан ол мынау қазіргі отырған біздің парламенттегі барлығы ел басқару орамалдан қорқады, бас киімнен қорқады, ар-ұяттылықтан қорқады. Енді философтардың өзі қарап отырсаң, бәрі сайлап отыр, ата дәстүр дейді, өлеңде бәрін айтады да, шегінен ананы меңгеруге келген кезде қарсы шығады, қарсы қалып қояды. Өйткені ана жүрекке, жүрек мен мидың арасында отыр ойлаумен, ана жүрекке қорқыныш салып отыр. Бұны енді көрдің бе, бұл жерде қазір олар айтып, біз мына компьютермен осындай таптық деп қуанып әлемге жар салынып отыр ғой. Біз адамды ақпарат тұра басқарамыз. Қазақ халқында ғылым мектебін ашса, біз әлемді басқаратын дәрежеге жетеді. Біз қазір осыларды, қазір аққу сұңқарларымызды дайындап, кімде қандай тұр, мен осы елбасылар туралы жазып жатырмын. Біз мына жандық не болатын, іште тұрған қара нүкте тұр, нүкте деп атайды да оны, нүкте тұр. Кейбіреулерде артында айтады, дәу еріп жүр дейді, дүйуі бар. Дүйі барлар көп, мысалы ел басшыларды әсіресе мынау КНБ-да дейді істейтіндерде арттарын дүйі өріп жүреді, милицияларда олардың артында дүйі өріп жүреді. Қара күш қой енді, ол да алапатты ғой. Сосын олар анау шынында сұсты, шынында не қандай болсын жынды тентектерді оп оңай меңгереді да, ол дүйі арқылы. Аға, сіздің көзқарасымен негізі былай қарасақ, Қазақстанда болып жатқан, әлемде болып жатқан жаңағы қоғамдық тіршілікке қарасақ, онда біздер деген жын әлемінде өмір сүреміз керек. Иә, жын әлемінде. Сонда жаңағы мафлоп дедіңіз ба, сол бастан кірсе бірінші деген жаңағы биліктегі адамдарға кіреді екен. Биліктерге адамдарға кіріп, ол биліктегі адамдар қоғамды, яғни бізді басқарады екен. Иә, бізді сол арқылы басқа. Енді көрдің ба, бұның қандай жағдайдар? Енді бұл ібілістің алайда мына адамдардың арасына араздық салу, бір бірімен татып тәтті өмір сүргізбеу ібілістің жобасы ғой. Енді оны орамал киді. Енді осының бәрі қанып мына тазалыққан жанды көбейтпеу керек. Дозақтық қылу керек. Өйткені дозақты сол ібілістің мен толтырам деген ғой. Сен тек қана Аллаға уәде берген, санаулыған адамдарың саған жақындайды да, қалғандарың бәрі мен тозақты тұрамын деп. Сонда Алла айтқан, сен сол арқылы маған келесің деген де. Солай келесің деген. Сол ішінен адамдарын аздырасың, кім сені жеңеді, сені сол адамдар ма тақуалар арқылы сен кісі болып маған жолығасың деген. Ібіліс деген айналып келгенде кісіге айналады. Тақуалармен, әулиелермен барып Алланың алдында бұрынғы періштелік қалпына болады. Көрдіңіз ба, ол осылай қарама қарсы жағдай жаратып қойған ол Құранда ашығынан.